ауыл шаруашылығындағы шығын көлемі азаймақ екі мың жиырма алтыншы жылға қарай елімізде аталған саладағы цифрлық технологиялардың отандық нарығына бағытталатын қаражат жүз сегіз миллиард теңгеге жетуі мүмкін осының арқасында төрт жылда өнімділік отыз бес қырық пайызға артады ал тыңайтқыштар шығыны отыз елу пайызға өсімдіктерді қорғауға арналған химиялық өнімдерге жұмсалатын қаражат жиырма бес отыз бес пайызға қысқарады қаржылық шығындарды азайту мен өнімділікті арттырудан басқа топырақтың агрофизикалық және агрохимиялық қасиеттерін теңестіру мәселелерін шешу жоспарланған екен сондай ақ бейінді министрлікті екі жиырма 2025 жылдар аралығында мүмкіндіктері бойынша шетелдік аналықтардан еш кем түспейтін жабдықтар шығару көзделіп отырғандығы айтылды әңгіме техникамен жұмысшы және үй жануарларын қадағалау жүйесіне арналған аппарат жайлы болып отыр